Ұлыбританияда тұрып жатқан қандастарымыз қазақ тілін онлайн үйреніп жүр. Отандастар қоры ұйымдастырған курс қатысушылары тіл меңгеріп қана қоймай, ұлттық дәстүрлер мен мәдениетімізден сусындайды. Бүгінде тыңдаушылар саны 60-қа жуық. Дүниежүзіндегі барлық қазақтарды қамтып отырған курс, әр жердегі қазақтарды. Қазіргі кезде енді Англиядан, Түркиядан, Моңғолиядан, Өзбекстаннан, Әзербайжаннан, көбінесе Түркиядан қосылып отырған тіл үйренушілеріміз бар. Курс тыңдаушыларының бірі британиялық қазақтардың басын біріктіретін қауымдастық төрағасы Әбдісәлім Саваш. Оның әке-шешесі зұлмат жылдары Алтай өңірінен Түркияға көшіп кеткен, ал өзі 25 жасында Түркиядан Ұлыбританияға қоныс аударған. 60 талқымдаған ақсақалдың 5 баласы бар. Бүгін жұбайы және құдағыымен бірге ұмытқанын жаңғыртып тіл үйреніп жатыр. Біздің қазақшамыз әке-шешемізден құлағымызға саңылып қалған қазақша шала. Қазақ немесі сөздерін үйреніп дамып келе жатыр, Құдайға шүкір, әзір қазақшамыз. Енді мына Құранымыз бітсе иншалла, өліміз осы демалыс күндерді жастар жинап сол ана жерде мынаны сол интернет арқылы шақырып бағдарды қызықтырып тілді үйреткенге тырмысамыз. Арыс қаласының тумасымын, Лондонда 2010-дан бері тұрамыз. Осында жұмыс істеп мұнайгаз саласында жұбайымыз екеуміз. Өзіміз енді сыртта жүргеннен кейін өзіміздің ана тілімізде сөйлесіп бас қосқаннан кейін негізі сөйлеспесең де ұмыта бастайсың ағылшын тілінде жұмыс жүргеннен кейін. Ұлыбритания қазақтары қауымдастығының мүшелері алдағы уақытта домбыра тартуды да онлайн үйренуді көздеп отыр. Осылайша елден жырақта жүрген қандастарымыздың ұлттық дүниетаным шеңбері кеңейе түседі деген зор сенім бар.